Бүгін Алматыда кран құлады. Оқыс оқиға Алтынсарин мен Қабдолов көшелерінің қиылысында болды. Тиісті мөлшерден артық екі есе жүк тиеген кран жолдағы Volkswagen автокөлігін басып қалған. Өзі жүргізетін кранның машинисі Бағдалы Бодабаев 7-ші клиникалық ауруханаға жеткізілді. Қалалық денсаулық сақтау департаменті мамандарының мәлімдеуінше, тек жүрегі ғана соғып тұрған машинистке биологиялық өлім деген диагноз қойылған. Бұл құрылыс нысаны ДАРС 2 жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Бірдеңе тасы көсірілді дегенде болды. Жан жағынан есімді түсінбедім. Енді атымды қорқын сезім болады. Бір жағынан кетіп қалайын десем, алдымда жаңа машина мен автобус болды да кете алмадым. Бір кезде әйтеуір төбемнен дүрсете қалды. Есім жесе машина бұл айналып тұр екен болды.